Біреулерге өмір деген молшылық, біреулерге өмір бойы құлшылық. Қу дүниенің соңына еріп жүргесін, кейде адамды шаршатады тіршілік. Жақсы да бар, бұл өмірде жаман бар, біреу мақтар, біреулері жамандар. Күз бен көктем мінезіндей құбылған, кейде адамды шаршатады адамдар. Пенделер-ай салғыласқан, жарысқан, біреу кетіп, біреу келіп танысқан. Мезі болып барлығынан шаршасаң, сыйласқаның дұрыс шығар алыстан. Біреу үшін мына әлемнің қуысың, ол сен үшін ашпайды да уысын. Жүргеніңді, күлгеніңді көре алмай, кейде сені шаршатады туысың. Қызмет қылдың, барды салып ел үшін, сонда да сен басқа адамның теңісің. Еңбегіңді елемейтін ел барда, шаршатады көгер алмай жемісің. Арнасаң да жүрегіңмен бар әнді, сезім деген ашылмайтын қараңғы. Емдей алмай жүректегі жараңды, махаббатта шаршатады адамды. Кейде сенің білінбейді жоқ барың, дер кезінде табылмайды қоштарың. Нағыз бауыр бола алмаса беріліп, шаршатып та жібереді достарың. Бұл өмірдің тарлығы да кеңі де, болады екен зардабы да емі де. Ойымды алмай ойлай берсем барлығын, соның бәрі шаршатады мені де.